Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев кезектен тыс сайлау болатынын мәлімдеді. Президент сайлау 9 маусымға жоспарланып отыр. Елде президент сайлауы осымен 7-ші рет өткізіледі. Мемлекет басшысы ретінде 20 күн жұмыс істеген Қасым-Жомарт Кемелұлы сайлау өткізу туралы оның мерзімі жайында Нұрсұлтан Назарбаевпен ақылдасыпты. Президент халықтың таңдауымен сайланады. Мен мемлекет басшысы ретінде сайлаудың таза, ашық әрі әділ өтуіне кепілдік беремін. Бұл менің берік ұстанымым. Алдымызда зор міндеттер тұр. Мен халқымызға, яғни сіздерге сенемін. Сайлау туралы шешім өте маңызды қадам деген президент халықты алдағы науқанға жауапкершілікпен қарауды сұрады. 9 маусым күні президент сайлауын өткізу туралы жарлыққа қол қойған Қасым-Жомарт Тоқаев ел үшін маңызды оқиғаны ұйымдастырумен өткізуді орталық сайлау комиссиясына тапсырды. Ал орталық сайлау комиссиясының отырысы ертеңге жоспарланған.